Достар, сіздерге бір күн керемет полусолнечный юбкадан шорти тігіп үйрететін болам. Бұл клиенттің готовый юбкасы. Белін осылай сөйтіп аласыздар. Мына замогы бар жанында. И кармашкасы өзінде қалады, замогы да қалады. Чекілканың көмегімен сөйтіп аласыздар. Сөйтіп алдым. Беліне 1 см алып тастаймын. Негізі бұның белі өзіне сәл кең, 8 см кең. Сол үшін 1 см түсіріп тастадым. Мынау белді қазір мен мына жақтан сиденьяға алатын болсам, бұл кезде уже бел қысқарады. Түсінікті болу үшін. Мына. Мынау қазір белі 23 болса, 3,5 см кіргіземіз. 29 кіреміз. 4 см кірер екенбіз. 1 см не жерде тігіске қалдырамыз да, 3 см бияқтан кіреміз. И длина юбканың длинасы 50 см болу керек та. 53 қыл. 2 см тігіске алып қаламыз да, 1 см на всякий қосылады. 53 қыл белгілеп шығамыз полностью. Жаңа 3 см мен мынаны былай бірлестіресіз. Осылай бүйтіп шығарасыз. Бұл алды. Біз мынаны алып тастаған кезде уже мынау 23 емес, 22 қалды. Өйткені біз беліні кішкенте ұшыра дедік. А мына жақта қалғанда мынаның өзінде болғанда 20 қалатын еді. Міне достар, мен алдыны сызып алдым. 29 см түстім. Мына жерден 4 см кірдім. 4. Мына жерден 29 түстім. Мынау 3 см. Мына 1 см тігіске, 1 см тігіске. Мынау ауы. Бұл алды. Енді біз артында қиямыз. Мына юбканың длинасы 53. Қиып алатын боламыз. Бірінші ұзындығын кесіп алып тастайсыз. Сосын мына жерден қиып алып тастайтын боласыз. Бұл еще 1 см тігіледі. Сонымен белі қысқарады. Белін қысқартуды өтініш жасап. Бұл алды. Шорти юбканың алды. Әрі шорти ретінде, әрі юбка ретінде өте етек жағы кең солнечный болып тұрады. Белінде уже замогы болады. Енді арқа жағыны сызып алатын боламыз. 10 см алып тастайсыз. 10 см алып тастайсыз. Себебі қазір біз алмасақ, бел өте жіңішке болып қалады. Негізінен бияғы бізге 53 керек. Міндетті түрде юбканың шортидің ұзындығын алып аласыз 53. Мына жерден 29 см белгілейсіз. 8 кіресіз. Мына жерден 7 см кіресіз. Беліміз 24 болып қалады. 1 см тіккенде 23 болады. Тоже 29 см түсіресіз. Осын бірлестіресіз. Мына жерден бірлестіресіз. Уже былай плавно алып тастайсыз. Бұл сиденьясы. Мына жер 29, 8, 7, 7. Тура осыны қиып алатын боламыз. Осылай и мына жағын алып тастайсыз. Осының юбканың етегін кесіп аласыз. Дайын болды. Міне енді тігіп бастаймыз. Ол үшін жіпті міндетті түрде өзінің тұсындағы цветке заправить етесіз. Менде қазір темно-синий жіпті астына үстіне төктім. Енді дайындап алдым. Енді қалай тігеміз? Мынау арты. Артыны ашамыз. Мынау алды. Бірінші осы сиденьясын тігіп аламыз. 1 см-ден, не? 1 см. Бірдей болу керек, себебі біз бірдей қылып қиды. 1 см 3,5 қоямыз. Закрепить етеміз. Закрепка жасайсыз міндетті түрде. Екінші жағында тоже. Енді боковойын тігеміз. Мына бетіндегі бірінші несін дұрыстап тігіп қоямыз. Несіні, кармашкасына, чтобы кірмей қалмау үшін. Осылай, сәлепенде тігіп қойсаңыз болады. И мына жағын тігіп қоясыз. Осылай тұрған кезде сол жақта замок тұрады. Сол жақты пока тікпей тұрамыз. Оң жағын тігеміз. Оң жағы, е? Бұл отдельный, бұл отдельный. Оң жағындағы боковой шовты бірлестіреміз. Мына екі ауыны тігіп алған кезде, ортасындағы тігісін тігіп алған кезде, мына екі жағы бөлек-бөлек болып қалады. Шорти болған екен бөлек болып қалады. Бұны енді боковойын 1 см-де тігеміз. 1 см-де тігіңіз. Өзіне под цвет жіпте болмаса темный болса темный, светлый болса светлый жіпте оверлок жасайсыз. Мен қазір бұларды оверлок жасап келетін боламын. Өткен сабақтарда оверлок қалай жасау керек екенін үйреткен болатынмын. Енді мынау алдыңғы жақтан арқаға қарай оверлок жасайсыз былай. Міне. Алдыңғы жақ сиденьясы менші болады, артыңғы жақ больше болады. Артыңғы жақ больше кірген, алдыңғы жақ менші кірген болады. Мынаны оң жақтан, мынаны тоже оң жақтан, мынаны отдельно ашып оверлокқа, өйткені боковойда замок болады. Мен қазір оверлок жасап келдім. Міне достар, оверлок жасап келдім. Замок қойылатын жерде ашық қалдырасыз. Бұның несі қазір айтам, бұл жерде бізде қазір 7 см жоғарыға кетеді, 12 см белгілеп аласыз. Белінен, бел жақтан 12 см белгілеп аласыз. 12 см белгілейсіз. Мынаусын 12 см-ге дейін 1 см-де тігіп шығатын боласыз. Бұны ашып разъетюшка қыласыз, ана жағын бірге қосып өтетін боласыз. Қазір мен оны да көрсететін болады. Закрепили.
Енді аверлық жасамастан бұрын мынаны сиденьясын тігіп алатын боламыз. Мынасын оңғартатын боламыз. Соңында аверлық жасалынған уже. Былай емес, былай артыңғы жағына аударып, мынаны артыңғы жағына аударып, мына сызығына дұрыстап, булавка қадайсыз. Ровно түссе әдемі шығады. Енді мына жағына 1 сантиметрден тігетін боласыз. Юбкамыз дайын. Юбка брюкіміз. Булавканы аласыз, мына жерде аверлық жасайсыз. Қалай шыққан көрсетейін. Осындай керемет юбка брюки шықты. Арт жағына алды. Осылай тұрады. Сіздер де міндетті түрде тігіп көріңіз. Міне бәрін тігіп аверлық жасап алдық. Бәр жерін үтіктеп алдық. Енді мына боковой тіресі бар, боковой тіресінен, боковой поясының тіресін қоясыздар да, булавка қадап шығасыздар. Артығын замок жақтан шығарып тастайсыздар былай. Ол енді дайын юбкадан шорти істеп жатырық. Біз оны отдельно қиып пішкен жоқпыз. Қиып пішкенде де поясын отдельно жасап алып тігесіздер ғой. Біздегі мынау несі ілетіні жылжып кетеді екен. Енді бұны мынаусыны тоже мына жерге әкелуіміз керек. Мына жердегісі бар ғой, соны мына жерге алып келуіміз керек. Қазір өлшеп алып, соны істеп қоямыз. Арт жағыныкін дайындап алайын. Артында да мынандай белдеу қоятын бар екен, бірақ ол ортаға түсу керек екен. Бізде почему-то ортаға түсті деп па. Ортасында біреу екен. Артқы тігісіне түсті, иншалла. Булавка қадап аласыз осылай. Артығын шығарып, өзіндей қылып тартпаймыз. Поясты кішкене тартып, юбканы кішкене кірістірсеңіздер де болады. Юбка брюкиді. Сосын шамалы узковайца болады, жинағы болады. Қазір мен бұнаны тігіп алайын. Сосын алдындағысын көрсететін болам. 2 сантиметр шығып кетейін деп тұр бұда. Арт жағында резинасы бар, белін қыстырып. Осылай қоямыз. Сәл юбканы кірістіріп, поясын кішкене тартып тігетін боламыз. Алдыңғы өзінің тігісімен, өзінің юбка тігісіндегі тігісі болды ғой, сол тігісімен тігетін боламыз. Сол тігістің үстінен. Сосын, мына жерін міндетті түрде турлап жіберіңіз. Поясына түсу керек. Булавкаларды аласыз. Көмек булавкаларды енаны тартып тұрып, аверлық жасайсыз. Тігіп алатын боласыз. Мені жоғалтпау үшін міндетті түрде YouTube каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Ең оңай сапалы тігудің жолдарын үйрететін боламын. Қазір енді біз мынаны екінші несін дұрыстап аламыз, иә? Мынаны былай сөйтіп аламыз. Мына жағында сөйтіп алатын боламыз. Міндетті түрде сөйтіп аламыз. Ал тігісінен қай жерге түсіп жатырғанын көретін боламыз. Былай мына бел сызығы, мына ортадағы сиденьяның сызығын екіге бүктейсіз де. Міне қай жерге түсіп жатыр. Көрдіңіз ба? Осы тұсқа түсіп жатыр мынауымыз. Тура осыны осы жерге қойып, булавка қадайсыз. Енді осыны тігеміз былай. Тура жаңағы тігіспен тігіп кете бересіз. Айнымайсыз. Булавка келген кезде алып тастаңыз, міндетті түрде. Әйтпесе иненің ұшын кетіретін болады. Иненің ұшы бұзылса, тігісіңіз сапасы нашарлап кететін болады. Оны білетін шығарсыз. Мына поясын кішкене шамалы тартасыз. Көрдіңіз бе, поясы қанша артып қалды бізде. Поясын шамалы тартып, юбкасын тігетін боламыз. Қорықпаңыздар, бір юбка өзіне лайық келеді, өйткені ол қыздың белі үлкен болды. Сіз өзіңіздің беліңізге лайықтайсыз. Бұның артында еще резинасы бар. Булавканы алып тастайсыз. Түрі жаңағыдай болып шықты. Осыны алып тастаймыз. Осылай шорти юбка, арты резина алды. Мынадай қазына бастырамыз. Ашасыз. Ашып, мынаны міндетті түрде бек қарап бастырып қоясыз. Тұсына. Екі-үш рет закрепка десеңіз жеткілікті. Алып тастайсыз. Енді мына жеріні, осы жеріні, осылай артығыны кесіп тастаймыз. Артығын кесіп тастады. Мына жеріні біз үстіндегісін осыны кішкене алып тастаймыз. Мына строчка берген кішкене сөйтеміз. Себебі біз қазір замок тігеміз мына араға. Замок арасында қалып кету керек. Замок тігеміз. Замокты былай қарат, мына тігісін былай ішіне қаратасыз да. Замокты мына бетін қойып аламыз қазір. Замокты қойып аламыз, сосын барып мына жағын жауатын боламыз. Түсінікті ме? Мына замокты сөйтіп алған екен, міндетті түрде үтіктеп жіберіңіз. Замокты қою үшін мен односторонний лапкадан
лапкамен қоям. Біреулер потайной замок қоятын лапкамен қояды. Енді әркім әрқалай қалай үйрендіңіз, солай қойыңыз. Негізі односторонний лапкамен де өте тамаша қоюға болады. Енді былай қоясыз. Кішкене сөйтіп алыңыз ғой. Осы жерге на замокты ашасыз. Үтіктеп алдым. Үтіктеп ескі жіптен тазалап тастайсыз. Сосын замокты ашасыз. Ашқан соң, мынау пластмасса бар ғой, мынау. Пластмасса. Мына тігістің мына жағында қалу керек. Замок өшіріп келгенде тоқтау керек. Пластмасты осы бетіне қалдырасыз да. Тігістің мына бетіне. Сосын 1 сантиметр запас қоясыз да. Замокты шамалы бетіп, мына өзі замок, сосын шамалы бетіп қайырсаңыз, не қарап қайырлады. Осы мына жерге тақап тұрып, мына лапку тігесіз. Мына поястың тігіс ақысы былай жоғары қарап тұру керек. Міндетті түрде жоғары қараған қадағалаңыз, өйткені әйтпесе жақ шықпай қалады, 1 сантиметр. Запаспен тігетін боламыз. Осылай. До конца ашып аламыз. Замокты қоятын боламыз. Қойдыңыз. Екінші бетін қою үшін, екінші жағын қою үшін міндетті түрде мына жабасыз замокты. Мына тігістің түсі өзі несіне түсті, көріңіз. Өзі кесіп болған отрезкасына түсті. Белгілеп болған. Енді тура мына бетін аласыз да, мына бетін. Мына бетінде кішкене шамалы сөтілген. Қазір мен бұдан артығын кеспедім, қазір кесіп тастайын. Шамал кестік. Енді мына жері кішкене тігу қиын болатын сияқты. Несін сөтіп тұрайық. Замогын. Резинасын кішкене шамал сөтіп аласыз. Соңында бастырып қойсаңыз да болады. Резинка қашып кетпейді, потому что резина уже тігілген. Осылай кішкене сөтіп аласыз. Мына тігіске осылай қоясыз, сантиметр. Осы тігіске тұру керек. Сосын булавка қадайсыз. Тұру осы жерге тігесіз. Замоктың астын дұрыстап аласыз, асты қисайып қалмау керек. Сосын оверлокты лапкаңызды әкелесіз, жақындап тұрып, замокты құлатып аласыз да. Осылай тігесіз сантиметр. Осылай тігетін боласыз. Ашып, мына тігісі жоғары қарайды, міндетті түрде, оны ұмытып кетпеңіз. Сосын пластмасс басындағы закрепкасы тігістің сыртында қалу керек. Ішіне қалып қоймасын. Енді жауып көретін боламыз. Замокты былай астында тесігі болады. Осылай былай бетіп қайырсаңыз, мына жаққа өтеді. Тесігін өткізесіз, былай тартасыз. Замок қойылды. Тігісіне түсті, басы пластмасы қалды. Енді мына жерін қалай тігеміз, мынаны ашасыз. Обстрочкасын сөйтіп тастадыңыз, енді мынаны былай қайырасыз. Мынау тұр ғой, осын былай қайырасыз. Қайырылды ғой. Енді қайырылған жерде мынаны былай қоясыз да. Осы жерден кішіреу ғой. Сол кезде былай қайырып бір-біріне жабыстырып, односторонний лапкамен тігіп аласыз. Осылай жасап аласыз. И мына жерін қайырылған күйі, қайырылған бойы осы жерден мына тігісінде қайтып тігіп қоясыз закрепкамен. Тіктіңіз, қайырдыңыз. Шықты. Мына жерге қазір резинасын закрепить етесіз айттан. Закрепка жасап қойсын, резинканы. Мына жағын істейміз, мына бетіні, тоже такой. Обстрочкасын сөйтіп тастадыңыз, мына обстрочкасын міндетті түрде алып тастаңыз, обстрочка мешать етеді. Осылай жасайсыз, мынаны былай қайырасыз. Қайырған кезде мынаны былай алып келесіз. Мына кішкене артығымен шықты. Осыны былай қойып, осылай тігіп аласыз. Закрепка жасап, артығын алып тастап, осылай тігіп аласыз. Енді мынаны былай қайырасыз, арт жағына қарап. Мына бұрынғы орындағы тігісімен қоясыз. Закрепка жасап, енді бұны аударасыз. Юбка дайын. Мына жерге қазір закрепка беріп, мына астыны бастырып тігетін боламыз. Соның үшін односторонний лапканы кәдімгі өзіміздің лапкаға ауыстыратын боламыз. Мына тігістерін ішкерге қайырып, булавка қадап шығасыз. Мынаны ашасыз. Мынаны былай істеп алып, мынаны ішіне қайырып, булавка қадап шығасыз. Өзінде бұралып кетпеу керек. Мына, как и есть, да? Осылай булавка қадап шығасыз. Осылай.
мына тігісі міндетті түрде тігісіне түсу керек қыздар, басқа жаққа ауып кетпесін. Мына тігісі мына тігістің тұсында тұру керек. Булавкаға дайсыз. Bu негізі готовый юбка қыздар. Готовый юбкадан біз шорты юбка тігіп жатырмық. Солнечный болып тұрады. Солнечный, полусолнечный юбка, полусолнечный шорты болып тұратын болады. И артын тоже мына тігістері міндетті түрде арасында қалсын. Бұл енді кішкене резинасы тұрған екен, сәл қиындау болуы мүмкін, бірақ сіз асықпаңыз. Асықпай өзінде қалып қойып, ерінбей булавкаға да шығатын болыңыз. Осылай. Енді осы жерден 0,1 қылып бастыратын боламыз. Мына тігіс міндетті түрде жоғары қарап тұрсын, мына тігіс. Енді бастыратын боламыз. Бұндай абстройка, етегін қайыру, ол кезде тігіс ақысыны 4-4,5-ге қойып қойыңыз. Себебі майда тігіс қажеттілік қылмайды. И потом әдемі шықпайды. Майда тігіспен тігіп қойсаңыз, өте нашар көрінетін болады. Қазір 4,5-ге болатын болады. 0,1. Прям осылай, как и есть. Мына булавка астында тұр. Булавканың үстімен тігіп кете беріңіз, астында тұр. Инеңізге байқап, қолыңызбен сезіп, мына тігістерді міндетті түрде кішкене шамалы ішіне кіргізіп, аст үстін турлап, 0,1 қылып бастырып шығасыз. Тігістің арғымен жүрсеңіз де болады. 0,2, 0,1 қылып істесеңіз де әдемі шығады. Үйде отырып, өзіңіз істеп киіп алсаңыз болады. Полусолнечный юбка киіп жалыққан болсаңыз, осындай обновить етіп, шорты юбка қылып киіп жүрсеңіз де өте әдемі көрінеді. Өзіңіздің кәдімгі юбкаңыздан істесеңіз де болады. Кішкентай қыздарға да өте тамаша тұрады. Енді ол кішкентай қыздарда 28 түспейсіз, уже ол кезде басқаша есептелінеді. Мен қазір бұны жасы үлкен кісілерге істедім. Жасы үлкен дегенде молодежьдарға, біздерге де келмейді бұл. Енді қатты үлкен кісілер бұндайды кие бермейді. Закрепить етесіз. Булавкаларын алып тастайсыз. Көрдіңіз ба? Асты да үсті де бүрілген жоқ, бір тегіс тігілді. Булавканың көмегімен бір тегіс тігіп алдық. Юбка брюкеміз дайын болды. Юбка брюки. Етек жағы өте кең. Клиент киіп түсіретін болса жіберем, көрсетем, қоятын боламын. Егер кимейтін болса да юбка брюки қандай тұратын көрсететін боламын. Арқасында резинасы бар, белін қыстыратын. Алды широкий поезд, боковой замок. Енді мұнан астын аверлок класста 0,1 қылып қайырып қоясыз. 0,1 қылып. Міне аверлок жасап алдым. Енді осы 0,1 қылып қайырасыздар. Ауы бар ғой, ауы. Ауы жақтан. Тігіс ауыдан басталады. Боковой шовтан бастамаңыз. Бұның боковой шовтында да тігіс бар. Кармашкасы болған екен қалдырдық. Негізі боковойға тігіс түсірудің қажеті жоқ. Алдынан замок қойып істесеңіз өте әдемі шығады. Енді бұл юбкадан істегенде солай болдық. 0,1 дегеніміз аверлоктың өзіні ғана былай қайыру дегеніміз міне 0,1. И әдемі қылып үлкен строчкамен, 4-4,5 строчкамен бір келіп тігіп шығасыз. И үтіктейсіз. Юбка брюкеміз дайын болды. Сіздерді тігіп кисеңіздер болады. Өзіңіз істеп көріңіз, міндетті түрде үйде полусолнечный юбканы алып, кимейтін юбкаңызды алып, проба жасап көруден ешқашан қорықпаңыз. Проба жасап киіп көріңіз, сізге де әдемі тұрады. Астына комментарий қалдыруды ұмытпаңыз, лайк басыңыз, подписка жасаңыз. Одан да қызықты дүниелерді үйрену үшін, мені жоғалтып алмас үшін міндетті түрде подписка жасап, колокольчикқа басып қоюды ұмытпаңыз. Міне дайын болды. Тігісі 0,1 қайырдық, 0,1. Вот. Енді бұны үтіктейміз, готово. Міне жаңағы юбка брюки готово. Кармашка қалды. И вот так. Самом деле юбкаға ұқсап тұрады, бірақ шорти.